8 маусым күні Үндістанның премьер-министрі Нарендра Моди АҚШ Конгресінің бірлескен отырысында сөз сөйледі деп хабарлайды Bloomberg агенттігі. Соңғы 25 жылдың ішінде үнді экономикасының қарқыны Қытаймен салыстырғанда анағұрлым баяу болды. Сондай-ақ Үндістан экспортқа басымдық берген өндірістік алпауытқа айнала алмады. Осы себепті бұл елдің экономикалық өсімі әлдеқайда тұрақты болды. Мәселен, былтыр бұл көрсеткіш 7.5%-ды құрады. Әлбетте, Үндістанның өзіне тән проблемалары да жоқ емес. Бұл ретте чиновниктердің тоғышарлығы мен дамыған инфрақұрылымның жоқтығы, сонымен қатар мемлекет тарапынан түрлі реттеулердің шектен тыс болуын және сыбайлас жемқорлықты айтуға болады, деп жазады автор. Экономикалық өсімді арттыру үшін бұл мәселелер шешілуі тиіс. Моди осы салаларды реформалауға тырысқанымен әзірге нәтижелері мәз емес. Бұл түсінікті де, өйткені Үндістандағы мәдениетке асығыстықты қабылдамайтын индуистік философияның әсері орасан. Индуизм іліміне сай өлімнен кейін адам баласын реинкарнация күтіп тұр. Сондықтан осы дінді ұстанушылар мына өмірде барлығына үлгеруге асыға бермейді. Өйткені қайта тірілгеннен кейін одан да көп істі атқаруға болады деп сенеді. Бірақ Қытаймен салыстырғанда білім сапасы артып, экономика либерализациялау ісі қолға алынғаннан кейін Үндістанның өнімділігі барынша қарқын алып, экономикалық даму көрсеткіштері де жоғары болуы керек. Түз дағысы қасқырдың қалай адамдардың ең жақын досына айналғаны Винденс Кап басылымындағы Расмус Якобсының мақаласынан оқи аласыздар. Жабайы хайуанды қолға үйрету адамзат баласының даму жолындағы ілгерілеушілік болып саналады. Өзге үй жануарларымен салыстырғанда адамдар қасқырларды егіншілікпен айналысқанға дейін үйретіпті. Аңшылықпен терімшілікпен айналысқан арғы бабаларымыз түз дағыларын осыдан 15 мың жыл бұрын дегеніне көндірген екен. Алайда қазіргі қасқырлар алғаш қолға үйретілген қасқыр тектес иттердің ұрпағы емес көрінеді. Еуропа мен Азияның қайсысы бұрын қасқырды үйретті деген дау ғалымдар арасында әлі күнге дейін тоқтар емес. Кейін зерттеушілер осыдан 5000 жыл бұрын Ирландияда өмір сүрген ерте замандардағы иттердің генін зерттеп, қазіргі төбеттердің ДНК-сымен салыстырып, тексеріпті. Бір қызығы, өз пікірінің дұрыстығын дәлелдеген тараптардың екеуінің уәжі де дұрыс болып шыққан көрінеді. Бұған дейін айтылған барлық гипотезаларды қоса алғанда бұл тұжырымның растығына көз жеткізуге болады. Тек авторлар түрлі дерек көздеріне сүйенгендіктен ортақ мәмілеге келе алмаған тәрізді. Археолог Лоран Франс осылай деп түсіндіреді. Ғалымдардың ірі халықаралық командасының құрамында Франс та ерте замандағы иттердің сүйегін жинастырып, әлемнің әр түкпірінен алдырылған мыңдаған сүйектердің ДНК-сын тексеріпті. Осыдан 14 мың жыл бұрын өмір сүрген 60 итпен қазіргі кездегі 600 иттен алынған мәліметке сүйене отырып, ғалымдар бұл түрдің эволюциялық даму кезеңін жасап шығады. Ал USA Today-дің хабарлауынша, бір аптаның ішінде Австралияда екі адам үлкен ақ акулалардың шабуылына ұшыраған. Жексенбі күні денесінде акуланың азуының ізі қалған әйелдің денесі Перт қаласының солтүстігінен 30 шақырым қашықтықтағы жағажайдан табылды. Марқұм дайвингпен айналысқан көрінеді. Ал Перт шаһарының оңтүстігіндегі 39 жастағы серфингші аяғынан айырылып, сенбі күні ауруханада дүние салды. Марқұмдарға тиесілі серфтегі таңбаларды зерттеген мамандар оларға үлкен ақ акула шабуыл жасады деп отыр. Балықшылардың қолына түскен ұзындығы 4 метрден асатын акуланың адамға шабуыл жасауы мүмкін. Биыл алоэ вера өнімі 2016 жылдың косметика саласында қолданылар ең танымал өнімге айналады, деп жазады Fashion Mag ресурсы. Бұл туралы азық-түлік косметика және фармацевтика өнеркәсібіндегі пайдалы қоспаларды талдауға арналған Future Market Insights ұйымының баяндамасында айтылады. Бүгінде бұл өсімдікті дайындау көлемі көбейіп 60 мың тоннадан асқан, деп хабарлайды Fashion Mag. Ал биылғы шикізат мөлшері 1,5 миллион долларды құрайды, деп күтілуде. Ал 2026 жылы бұл сома 3 миллион доллардан асып жығылуы мүмкін. Косметика индустриясында 2016 жылы дайындалған алоэ вераның 45%-дан астамы қолданылады. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 6%-ға көп, деп жазады мақала авторы. Соңғы кездері бұл өсімдікке сұраныс күрт артты. Мамандар мұны табиғи органикалық косметиканы пайдаланудың сәнге айналғандығымен түсіндіреді. Айта кетелік, алоэ вера өсімдігі алоэ тұқымдастарының біріне жатады. Бұл өсімдіктің өзіндік косметикалық және фармацевтикалық ерекшеліктері бар.